Ал видео бастамастан бұрын, достар, сіздерге Босс М деген каналды ұсынамын. Бұл арнаның каналында 6,679 мың жазылушы бар. Бұда күшті видеолар бар, тіпті видеосында и видеолардың түрі де әдемі қылып істеген. Вау деп жазып тұр. Майнкрафттағы құпия жерлер, топ 5 сеттер, Майнкрафт түсіреді бұны. Ал егер де Майнкрафт ойна, Майнкрафт көргіңіз келсе, осы каналға көріп кірсеңіздер болады. Бүгін ғана осы видеода 10 сағат бұрын видео шықты. Бұл кім? Нуб Ис Про Джектің үйі дейді. Көрсеңіздер болады. Бұл оның алдында, бұл өзінің ше бұрынғы канал болған, кейін ол бұрынғы каналын тастап, жаңа каналға көшкен. Бұрынғы видеолар мына жерде шығып тұр. GTA 5 Androidта, GTA San Andreas, GTA San Andreas пен GTA 5 телефонда көргілеріңіз келсе, монтажда деймін. Қазір и қазір қосылады, көрейік. GTA 5 пен GTA San Andreas көрсетеді телефонда, олардың бәрі уже телефонға шыққан. Көргілеріңіз келсе, осыған кіріңіздер, Босс М деп жазсаңыздар, шығады. Мына, міне, GTA San Andreas, уж Grand Theft Auto San Andreas деп тұр, өйткені бұны ойнаған. Комментарияларында көп комментария бар. Бұны осы неге кіріп көрсеңіздер болады, менің істемей жатыр. Мінекей. Және, достар, сіздерге Рамазан каналын ұсынамын. Бұл да күшті видеолар түсіреді. Және де мына нуб қоянға дәл тигізе ала ма видеосына менің ағам қатысқан, андай сайыс бұл серверде. Міне, жаңа видеолар шығады, көргіңіз келсе, сілтемесін и сілтеме деп қой, осыған кіріңіздер, Рамазан десеңіздер, шығады. Және де осылай көріңіздер.